Сәлеметсіздер ме, құрметті 7-ші сынып оқушылары, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз қазақ әдебиеті пәні бойынша бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларды орындайтын боламыз. Ең алдымен арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бізде бөлім толғауы 90 қызыл тіл. Екінші тоқсанға арналған бөлім бойынша жиынтық бағалау тапсырмалары. Алғашқы тапсырма берілген өлең жолдарындағы ойды қазіргі күнмен сабақтастыра қарастырып мазмұн жағынан салыстыра талдаңыз деген. Зар заман, зарлап өткен бір заман. Сөздің басы бисмиллах. Біз айталық, сіз тыңда. Мұсылманның тарихын төрт аяқты хайуан. Боз дүниенің жарығы, бағасы кеткен жігіттің бетінен алар зайыбы. Бір алладан басқаның көпті қылған айыбы. Кесапаттың кесері келе ме деп керт басқа. Сол себептен қорқамын. Әуелгі қорлар зор болды. Сондай зорлар қор болды. Әуелгі барлар жоқ болды. Сондай жоқтар тоқ болды. Жөн білмеген жамандар ел билеген бек болды. Көтере алмай билігін ұласқан үлкен кек болды. Ниетіне қазақтың тымақ тәуір еп болды. Заман ақыр болар деп, сол себептен қорқамын. Жалпы бұл жерде берілген өлең жолдарындағы ойды қазіргі күнмен сабақтастыра қарастырып, мазмұн жағынан салыстырыңыз деген. Жалпы қазіргі күнде бұлар зар заман жайында, қазіргі заманның жаман болып өткені жайында айтып жатыр. Жөн білмеген жамандар ел билеген бек болды. Көтере алмай билігін ұласқан үлкен кек болды. Ниетіне қазақтың тымақ тәуір еп болды, заман ақыр болар деп, сол себептен қорқамын. Жалпы сол кездің қиыншылығы барлығы осы жерде айтылады. Шортанбай Қанайұлының Зар-заман өлеңінде заманның өзгеріп әділетсіздіктің орын жалпы алғанын мына жолдар арқылы көруге болады. Азулыға бар заман, азусызға тар заман. Бұл жолдар бүгінгі күндегі әлеуметтік теңсіздікпен ұқсас. Билік пен байлықтың иелері барлық мүмкіндікті пайдаланып, қарапайым халық қиыншылықта қалатыны айтылған. Бұл өлең жолдарында көптеп кездеседі. Барлығы сол заманның қиын болғанын барлығын толық ашып айтылған, барлығы осы жерде көрсетілген. Жалпы осы өлең арқылы барлығын сол кездегі заманды жеткізе білген. Екінші тапсырма берілген өлең жолдарындағы автор бейнесіне талдау жасап, оған жыр жолдарынан дәлелдемелер келтіріңіз деген. Еменен күшті ағашпын, еселесең сынбаймын. Алдаспанға жолықтың, түбіңе жетпей тынбаймын. Топ бастаған бұлбұлмын, сөз бастаған жүйрікпін, судан шыққан сүйрікпін. Бәйгеден озған дүлдүлмін. Шығарма қатаған үніңді. Есіңе сақта бүгінгі, қанатың сынған күніңді. Бұл жерде Сүйінбай Аронұлы айтысындағы автор бейнесі батыл әрі мықты. Ол өз өнеріне сенімді, қарсыласын сөзбен жеңуге дайын. Еменнен күшті ағашпын және сөз бастаған жүйрікпен деген жолдарда оның мықты ақын екенін дәлелдейді. Енді әрине біз дескриптор бойынша жұмыс жасаймыз. Бізде толық балл 8 балл. Осы 8 баллың толықтай 8 баллын алып өттік. Барлығын толықтай жинадық, алдық. Енді құрметті оқушылар, осы еңбегімізді бағалап, арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақыттарда БЖБ 2 тапсырмаларын сізге арнап шығаратын боламыз. Сол себептен біздің еңбегімізді бағалауды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар.